Uzun болғандығының да кедергі келтіретін тұстар бар ма екен күресте? Әлде олмай емес пе? Ассалаумағалейкум. Құрмет қазақ елі. Мереке құтты болсын тағы да. Енді бапкерлердің айтуы бойынша бойыңыздың болса, керісінше артық мүмкіншілігім бар дейді ғой. Сол себептен ол кісілер енді айтып жатса дұрыс болар сол. Абылайша мықты, Мансар, жарайсың. Өте жоғары деңгейде күрес болды. Рахмет. Тәуекелмен белдескен Мансарға қошемет бар ма? Енді шыны керек барлығы өз жерде 20 секунд шыда, 20 секунд шыда деді. Шыдамдылық жетіспеді ма? Әлде жеңем деп ойладың ба? Жалпы не болды? Білмеймін. Ассалаумағалейкум, құрметті өнерсүйер қауым. Барлықтарыңызға рахмет қолдағандарыңызда. Қолымнан келгенше тырыстым. Оңай болған жоқ, көріп тұрсыздар. Оған. Шынымен, біздің папашымен бірден. Өнер деген барыста жеңілдісек те, өмір деген барыста жеңілмейдік. Ассалам алейкум. Мансар, кетші. Мансар, жеңілгеннен кейін де барып боз кілемге бет қойып жаттың. Ол не ол? Жеңіліске деген құрмет па, әлде басқаша түсінеміз ба? Бір нәрсе жоғалтып болдым десе. Ойнайтын нәрсе емес ағалар, сәждеге барып жатырмын. Өзіңіз. Әйтпесе, өнер қырандардың өнесі қыпылай.